Саламатсыздар ма достар, менің аты жөнім Спанкулов Мавлен, мен заңгермін. Бүгінгі видеомыздың тақырыбы қалай бізді микрокредиттер алдайды. Осы видеода сіздерге толық микрокредиттер қалай алдайтынын, не істеп осы алдайтыны туралы сіздерге айтып кететін боламын. Осы тақырыпқа өтпестен бұрын достар, менің YouTube каналыма, Instagram парақшама тіркеліп кетіңіздер. Алдағы осы заңға сәйкес әртүрлі жаңалықтардың барлығы туралы мен өзім YouTube каналыма видео салып, осы айтып отыратын боламын сіздерге. Сіздер осы өздеріңіз білетіндей, тез арада 5 минутта, 10 минуттың ішінде осы сіздерге тез арада ақша беретін компаниялар қазіргі кезде көбейіп кетті. Оның барлығы интернетта. Осы онлайн займдардың барлығы негізі халық осы алып, одан кейін барып негізі қиналып жүреді. Оларды қалай төлеймін, не істеймін деген сияқты. Мысалы айтып кететін болсақ, айталық сіздер осы бір компаниядан осы займ алдыңыз 50 мың теңгеге. Ол 2-3 айдың ішінде осы 100 мың немесе 150 мың теңгеге дейін өсіп кетеді. Егер де сіз осы қарызыңызды төлемеген жағдайда сіздің туысқандарыңызға, сіздің достарыңызға, сіздің осы қарыз екендеріңізді жариялап, негізі масқаралайды. Сіздердің осы шоттарыңызға аяғында осы аресттердің барлығын қойып тастайды. Бұл заңға қарама қайшы ма? Өздеріңіз қалай ойлайсыздар негізі? Әрине қарама қайшы келеді заңға. Ешқай банктың, ешқандай микроқаржы ұйымдарының, яғни осы микрофинансовый организациялардың, онлайн займдардың сізге осындай пайыздарды қосып, қарызын өндіре алмайды негізі. Сол үшін артық пайыздар төлемес үшін ең біріншіде микрокредиттік ұйымдарының заңсыз немесе заңды екенін ажырату білуіңіз керек. Заңды микрофинанстық мекемелердің аты жөндерінде негізі МФО, микроқаржы, микрофинансовый организациялар, микроқаржы ұйымдары деген осы аттары болады. Естеріңізде болсын достар, табыс табу мақсатында, яғни бизнес жасау мақсатында қарызды банктер немесе лицензиясы бар микроқаржы ұйымдар ғана бере алады. Мысалы келтіріп кетейін сіздерге. Сіз заңды микрокредит ұйымдарынан 100 мың теңге алсаңыз, ол сізге осы жылына тек 56% ғана қоса алады. Яғни осы жылына қайтаратын сомаларыңыз 156 мың теңге ғана болу керек, 100 мың теңгеден. Ал біз біліп жүрген осы халықтың арасында танымал онлайн займдардың лицензиялары жоқ. Заңсыз мекемелерден алған осы 100 мың теңге қарызыңыз 2 айда негізі ол 200 мың болып өсіп кетсе, сіздер оларға осы таңғалмаңыздар. Лицензиясының жоқтығын пайдаланып, сіздерді заңсыз мекемелермен соттасу арқылы тек алған ақшаларыңызды ғана төлеп, қарыздарыңызды жабуға осы толық құқықтарыңыз бар. Мысалы айтып кететін жағдай тағы да, осы сіз заңсыз микрокредит ұйымынан 100 мың теңге алсаңыз, сізге 150% ба, осы 250% ба қосу олардың негізі еркінде. Кейіннен олармен соттасу арқылы сіздер осы 200 мың, 250 мың теңгенің орнына тек алған сомаңызды ғана, яғни осы 100 мың теңгені ғана қайтарып, қарызыңызды жаба аласыздар. Келесі айтып кететін жағдай, сіздер онлайн займдардан ақша алғанда сіздерге келесі шартта негізі көрсетіледі заңсыздықтардың барлығы. Ал егер көрсетсе, осы кішкентай шрифтпен, яғни осы ондай шарттармен осы танысу негізі мүмкін емес. Ал осы шартта негізгі барлық заңсыздықтардың барлығы жазылып кетеді. Заңсыз микроқаржы ұйымдар, заңсыз пайыздары, соттың осы жеке сотта бола ма, мемлекеттік сотта бола ма, оның барлығы негізі сол шартта кішкентай шрифттармен негізі жазылып кетеді. Осындай жағдайларды білмегеннен кейін сіз осы қиын жағдайға тап боласыздар. Тағы да ескеріп кететін жағдай достар, сіздер егер осындай онлайн займдардан қарыз алсаңыздар, кейін қарызыңызды уақытылы төлей алмасаңыздар, сізді осы сотқа беретін болады. Сот процесі көбінесе микроқаржы ұйымдардың көрсетілген шарттарында жеке соттарда қарастырылады. Жеке соттарды бізде осы арбитражды сот деп атайды. Арбитражды соттардың өздерінің негізі заңдары бар біздің Қазақстан Республикамызда. Ал осы арбитражды соттар мен заңсыз микрокредиттердің арасында осы белгілі бір шарттары болады өздерінің. Сол шарт бойынша заңсыз микрокредит мекемелері ай сайын арбитражға негізі белгілі бір төлемдер төлеп тұрады. Сол үшін арбитражды соттар, яғни осы жеке соттар, біз айтып жатқан сот процесі болғанда микрокредиттің жеңуінің осы амалын жасайды. Осындай микрокредит мекемелерінің заңсыз әрекеттерін біліп жүріңіздер достар. Достар, менің осы негізгі сіздерге айтайын дегенім, микрокредит дегендерді негізі ұмытыңыздар. Егер де жағдайларыңыз тым қиын болып жатса, сіздер осы заңсыз онлайн займ алғанша заңды микроқаржы ұйымдарынан немесе осы заңды түрде тіркелген осы
екінші уровеньдағы дейді ғой банктар, яғни осы Каспи банктар немесе Хоумбанк немесе әртүрлі заңды түрде тіркелген осы банктардан кредиттарыңызды алсаңыздар негізі дұрыс болады заңсыз микрокредиттерге қарағанда. Ал егерде сіздер сондай заңсыз онлайн займдарды алып қойсаңыздар, мен сіздерге негізі көмектесе аламын. Осы видеомның астында маған осы заявка қалдыру үшін сайтымның ссылкасымен және осы менің WhatsApp-ымның ссылкасын қалдыратын боламын. Сонымен достар, біздің видеомыз өзінің мәресіне жетті. Алдымызда заңға байланысты көптеген ақпараттарды дайындап жатырмыз. Сол туралы видеоларды айтып кететін боламын. Алдыңғы видеоларда осы ақпараттарды жіберіп алмау үшін менің YouTube каналыма тіркелуді ұмытпаңыздар. Назар аударғандарыңызға рахмет. Сау болыңыздар.